Қалғыш құрметті көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар тізгінде Рүстем Қайратұлы. Алдымен аңдатпа. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары жұмыс сапарымен қаламызда болды. Халық қалаулылары тұрғындармен кездесу өткізіп, маңызды деген мәселелерді талқылады. Агроөнеркәсіптік кешен саласында 8 инвестициялық жоба іске асырылуда. Осыған байланысты өңірдің агроөнеркәсіптік секторында егіс алқабы ұлғаяды. Мұғалімдерді газет журналға мәжбүрлеп жаздыруға тыйым салынады. Сонымен қатар 5-ші маусымдағы референдум жұмыстарына оларды тартуға болмайды. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаттары жұмыс сапарымен қаламызда болды. Олар шаһарымыздағы оқу ордаларының бірінде тұрғындармен кездесу өткізіп, маңызды деген мәселелерді талқылады. Шараға қала әкімі Бақытжан Баяхметов қатысты. Толығырақ сюжетте. Депутаттар конституцияға енгізілетін өзгерістер мен алдағы референдумның маңыздылығы туралы атап өтті. Ел президенті ұсынған өзгерістер республикалық референдумға шығарылады. Яғни оларды қабылдау тікелей жалпы халықтық дауыс беру арқылы жүзеге асады. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары қаламыздағы Шәкәрім университетінде кездесу өткізді. Оған білім ордасының студенттері мен оқытушылары қатысты. Биылғы жылы біздің Аманат партиямыздың төрағасы жаңадан сайланған Қошанов Ерлан Жақанұлы бірінші рет жиналыс өткізіп, бізбен келісіп, депутаттар қазір өңірлерге барып, халықпен кездесіп, халықтың мұң-мұқтажын тыңдап, сонымен қатар осы жол референдумдың негізін, осы конституция реформаларын өзгерістерін халыққа жеткізу. Кездесу барысында оқытушылар мен студенттер өздерін алаңдатқан көкейкесті мәселелерін депутаттарға жеткізді. Солардың бірі орман шаруашылығы мамандығында оқитын студенттерге көбірек грант бөлу туралы болды. Сол мамандыққа целевой грант берсеңіздер, сонда ол целевой грантпен ол сол жерде жұмыс істеп, жаңағы жұмыс күшін көбейтеді. Біз сол мамандықпен, сол партнерміз, ол кісілермен біз жұмыс істеп жүрміз. Ол көптеген білімі алмаған азаматшаларды біз дипломмен қамтамасыз етіп, біз ол кісілерге білім жағынан дипломмен табыстап, сол жағында ол үшін беріп жатырмыз. Енді жаңа айтып отырсыз, жеткіліксіз деп, сондықтан целевой грант енді. Сонымен қатар қатысушылар Галета көшесінде демалыс орындарының жоқтығын айтып саябақ салуды ұсынды. Қала әкімі бұл мәселенің қаралып жатқандығын жеткізді. Бұдан кейін депутаттар Абай атындағы театрда болып, мәдениет саласының қызметкерлерімен кездесті. Онда да бірқатар өзекті мәселелер қозғалды. Солардың бірі мүгедек жандарды жұмыспен қамту туралы болды. Өйткені мен айтырсыз келдім дегенге алтыңыздан соны айтып қалайын деп, мүгедектер көбі елде жұмыс аз болғандықтан мүгедектерде де жұмыс аз деп айтуға болады. Бір механизмдерін ойлап тауып, мысалы европаларды білмеймін, мен көрген Жапонияда бір механизмдер бар дейді, сондай пайыздар қойған, жаңа өзіңіз айтқан сол 4%, 2%-дан 4% қойған. Жылдар шешілмей келе жатқан мәселені көтеріп отырсыз, бірақ та осы квотаға байланысты бүгінгі күні 24% шектеу жандар жұмыспен қамтылып жатыр. Ол мәселені мен көп көтеріп келемін. Осы биыл қабылдаған әлеуметтік заңдарға өзгерістер енгізген кезде, сол кезде осы квотаға байланысты біз мәселені көтердік. Бірақ та ол әлі шешімін тапқан жоқ. Қазір әлеуметтік кодекс жазылып жатыр. Кездесу барысында депутаттар алдағы референдумның маңыздылығы туралы және оған қатысу жаңа Қазақстанды құруда маңызды рөл атқаратынын атап өтті. Қала тұрғындарымен кездесуден кейін халық қалаулылары Қарағайлы шағын ауданында салынып жатқан балаларға арналған оңалту орталығының жұмысын көрді. Айта кетейік, орталықтың ашылуы келесі жылға жоспарланған. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Алдағы референдум мен конституциялық реформалар қалалық қоғамдық кеңестің отырысында талқыланды. Басқосуға қоғамдық кеңестің төрағасы Шаған Жұмақсанов төрағалық етті. Жиынға референдум шеңберінде үгіт-насихат іс-шараларын өткізу жөніндегі Семей қалалық партия штабының мүшелері қатысып,
кеңес мүшелері тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берді. Референдум демократиялық қоғамның кез келген құқықтық мемлекеттің ең маңызды құралы. Онда тұрғындар ел үшін маңызды шешімдерді қабылдауға белсенді түрде қатысып, әрбір адам жауапкершілік танытады. Бұл қоғамның өз бетінше шешім қабылдауға дайын екендігін білдіреді дейді жиналғандар. Сондай-ақ жиында референдумды ұйымдастырудың күшті және әлсіз жақтарын анықтау үшін халықаралық тәжірибені де зерделеудің қажеттігі айтылды. Референдум бұл демократиялық түрлендірудің маңызды бір этабы болу керек. Сол 5 маусым күні өтетін референдумға ел тағдырын шешуге барлық азаматтардың атсалысуына ол азаматтық борыш деп ойлаймын. Біздің референдумда өте көп мәселелер қаралады. Конституцияға 33 баптан астам түзетулер енгізіледі. Негізі ол өзгертулер басқа да елдерде көрініс тапқан болатын. Швейцарияда, Ресейде, Белоруссия мемлекеттерінде көрініс тапқан. Конституциялық реформа бүкіл мемлекеттік модельді кешені түрде трансформациялауға бағытталған. Референдум арқылы күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет формуласынан тұратын мемлекеттік басқарудың моделін қалыптастыру халықтың талқысына ұсынылмақ. Мұның бәрі халықтың әл-ауқатын жақсарту үшін жасалады. Атап айтқанда, конституцияға жер және оның қойнауы, су, өсімдіктер мен жануарлар дүниесі, басқа да табиғи ресурстар халыққа тиесілі деген тармақтарды енгізу ұсынылады. Халық атынан меншік құқығын мемлекет жүзеге асырады. Вносимые поправки коснутся таких важных сфер, как изменения в политической системе. Енгізілетін түзетулер саяси жүйедегі маңызды салаларға қатысты болады. Суперпрезиденттік басқару формадан президенттік республикаға көшу, ықпалды парламент пен есеп беретін үкімет. Өзгерістер биліктің өкілді тармағына әсер етеді. Бұл оның қызметін күшейтеді. Азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына қатысты түзетулер енгізіледі. Бүкіл халықтық референдумдағы ауқымды өзгерістер мен шешімдерді дұрыс деп санаймын. Ойлаймын, бұның барлығы жалпы келешекте халықтың мүддесі үшін, оның әл-ауқаты жақсару үшін. Енді расында да біздің жеріміз өте бай. Оның өзінен де көп жақсылық табуға болады. Бәріміз үлкен кішіміз біріксідей жаңа Қазақстанның енді негізі бар, енді соның қабырғасын жақсылап қалайық, оны құру біздің парызымыз. Алдағы референдум жаңа Қазақстанды құруда жасалатын маңызды қадам. Бұл қазақстандықтардың өміріндегі тарихи кезең. Өз кезегінде алдағы референдумға байланысты көптеген саяси өзгерістер болмақ. Қазақстандықтар конституция ережелерінің 1/3 бөлігін өзгерту бойынша дауыс беретін референдум 5 маусымда өтеді. Осыған байланысты қоғам белсенділері барлығын осы түзетулердің тұжырымдамасын мұқият зерделеуге және елдің сондай-ақ тікелей аймақтың өміріне бей-жай қарамауға шақырады. Халықтың осындай жаңағы өзгерістерге бет бұруы бұл еститін мемлекеттің нағыз жаңағы президентіміздің жолдауында айтып өткен еститін мемлекеттің бір нақышы деп те ойлаймын. Халық оған көз жеткізеді деп ойлаймыз. Яғни барлығымыз осы 5 маусым күні Қазақстан халқы болып біздің ата заңымызға енгізетін өзгерістерді барлығымыз бірдей дауыс береміз деп ойлаймын. Азаматтық ұстанымымызды жоғары көрсетеді дегенде өзім сенімдемін. Себебі соңғы кездерді салыстырып қарайтын болсақ, халықтың саяси жаңағы құқықтық сауаттылықтары әлдеқайда жоғары екендігін көруімізге болады. Агроөнеркәсіптік кешен саласында 8 инвестициялық жоба іске асырылуда. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифинг барысында Семей қаласының ауыл шаруашылығы бөлімінің жетекшісі Нұрлан Шақабаев мәлімдеді. Айтуынша, оларды жүзеге асыру барысында Семей өңірінің агроөнеркәсіптік секторында ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс алқабы ұлғаяды.
Агроөнеркәсіптік кешен саласында 2022-2025 жылдарға арналған 8 инвестициялық жоба іске асырылуда. Соның бірі суармалы егістікке 913 гектар суару жүйесін орнату. Оның құны 288,4 миллион теңгені құрайды. Жобаны келесі жылы аяқтау жоспарлануда. Инвестициялық жобаны іске асыру нәтижесінде қаланың агроөнеркәсіптік секторында егіс алқабы 8,1%-ға ұлғаяды. Одан кейін май экстракциялық зауытқа тапсырылатын 660 тонна күнбағыс тұқымы, 414 тонна арпа, 650 тонна көп жылдық шөп алынатын болады. Сондай-ақ 200 басқа арналған сүт тауар фермаларын салу, сүт бағытындағы сиырларды сатып алу жобасы іске асырылуда. Ол аяқталғаннан кейін 1000 тоннаға дейін сүт өндіру және жаңа жұмыс орындарын құру жоспарлануда. Қазіргі уақытта салынып жатқан сүт тауар фермасын азықпен қамтамасыз ету мәселесі шешілуде. Сондай-ақ асыл тұқымды мал өсіру, тауарлық жұмыртқа шығаруды ұлғайту бойынша жобалар іске асырылуда. Ірі жобалардың бірі майлы дәнді жем-шөп дақылдарын өсіру және іске асыру. Имеется площадь на данный момент 7000. Қазіргі уақытта Новобаженова ауылдық округінің аумағында 7022 гектар суармалы жер бар. Бірінші кезеңде 2022 жылы 2500 гектар ауыл шаруашылығы дақылдарын игеру басталды. Агротехникалық іс-шаралар өткізілді. Көктемгі жер жырту жұмыстары жүргізілді. 1500 гектар майлы дақылдар себілуде. Егіс алқаптарының көлемі ұлғаятын болады. Ауыл шаруашылығы бөлімінің өсімдік шаруашылығы жөніндегі бас маманы Ғалия Шажиеваның айтуынша, бүгінгі таңда дәнді және майлы дақылдарды егу жұмыстары жүргізілді. Қалған жұмыстар мерзімінде аяқталады. Өңір бойынша 17100 гектар жерге егіс дақылдары егіледі. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 1281,5 гектарға артып, яғни 8,1%-ға артып, егіс алқабын қосып отырмыз. Мерзім 20-ші сәуір мен 15-ші маусым аралығында біз көктемгі дала жұмысын, егіс жұмысын аяқтаймыз. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы мен агроөнеркәсіптік кешенді қолдау мақсатында мемлекеттік жобалар іске асырылуда. Олардың қатарында агробизнес, еңбек, кең дала және қарапайым заттар экономикасы бағдарламалары бар. Оған сәйкес несиелер 6 жылдан 15 жылға дейін беріледі. Бүгінгі күні мысалға осы мал сатып алуға, көктемгі егіс жұмыстарына техника мен жабдықтар сатып алуға 310 миллион теңге сомасына 14 өтінім қабылданды. Осы 14 өтінімнен 6 жобаға 102 миллион 800 мың теңге ақша уже алды. Несиелер екінші деңгейлі банктерден беріледі, және даму қоры арқылы беріледі. Сондай-ақ қазіргі уақытта жайылымдық жер бөлу мәселесі шешілуде. Сүт өндірісі ұлғайтылады. Қазақтың ақбас тұқымды ірі қара малын өсіру үшін асыл тұқымды мал зауытының құрылысына ерекше назар аударылуда, деп атап өтті ауыл шаруашылығы бөлімінің мамандары. Рүстем Қайратұлы, Айнұр Қасым, Елмира Жүрсінбекқызы, Семей телеарнасы. Педагогтерді газеттер мен журналдарға мәжбүрлеп жаздыруға тыйым салынады. Оны мұғалімнің өзі шешеді. Ал басылымға еріксіз жазылуға мәжбүрлеуге болмайды, деп атап өтті Шығыс Қазақстан облысы білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшысы Зейнеп Мақсұтова. Ағымдағы жылдың сәуір айында педагогтердің құқықтарын бұзуға жол бермеу туралы бұйрық қабылданды. Соған сәйкес білім беруді басқару органдарына және білім беру ұйымдарына педагогтерді лауазымдық нұсқаулықтарда көзделмеген жұмыс түрлеріне тартуға қатаң тыйым салынған. Нормативтік құқықтық актілердің талаптарын бұзу фактілері анықталған жағдайда тәртіптік ықпал ету шаралары көзделінбек. Артық есептілікке, газеттер мен журналдарға мәжбүрлеп жазылуға, кәсіби міндеттерге кірмейтін жұмыс түрлеріне тарту, лауазымдық міндеттермен байланысты емес есептілікті немесе ақпаратты талап ету фактілер бойынша педагогтер Шығыс Қазақстан облысы білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментіне жүгіне алады. Сондай-ақ соңғы қоңырау мерекесі республиканың барлық мектептерінде 25 мамырда, аттестатты салтанатты тапсыру 16-17 маусымда өтеді. Зейнеп Мақсұтованың айтуынша, аттестатты тапсыру мектепте ғана өтуі керек. Аниматорларға, әртістерге қаржы жинауға, мейрамханаларға
мейрамханаларды жалға алуға және басқа да шығындарға тыйым салынады. Сонымен қатар 5 маусымдағы референдумның жұмыстарына мұғалімдерді тартуға тыйым салынады. Егер ұстаз өз еркімен науқанға қатысамын десе рұқсат етіледі. Немесе атқарылған жұмысына қарай тиісінше ақы төленуі керек. Мақанша ауылының тұрғындары әлі күнге таза ауыз суға жармай отыр. 2,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген су жүйесінің құрылысы 5 жылдан бері жүргізілуде. Жергілікті шенеуніктер ауыл халқы тіршілік нәріне биыл қол жеткізеді деп уәде берген. Алайда халық ол судың сапасына күмәнмен қарап отыр. Мынау 50 жылдан астам уақыт ауылдың кәріз сулары құйылып жатқан көлшік. Бір қызығы таза ауыз судың ұңғымаларын дәл осы көлдің іргесінен қаза салған. Енді ауыл тұрғындары таза ауыз суымыз қандай су болады деп алаңдап отыр. Осы жерде су қоры жетеді, сондықтан осы жерден қазуға тура келді дейді. Мына қасында тұрған лас судың оның қандай зардабы бар екен, олар есепке алмаған сияқты. Бұл жерден енді таза су халық іше қояды дегенге мен өз басым сенбеймін. Мақаншылықтар судың сапасына ғана емес, құбыр жүйесінің құрылысына да көңілдері толмайтынын айтады. Ұзаққа созылған жұмыстың шалаға екендігі көзге ұрып тұр дейді. Ауыл жолдары іші ойқыш-ұйқыш болып, құдық қақпақтары қалай болса солай орнатылған. Таза су жоқ. Ауыз су жоқ негізі Мақаншыда. Сесім талаптар бойынша сәйкес келмейді. 21-де береміз деді, енді 22-де береміз деді. Міне әлі берілмей жатып өткенде майда береміз деген, әлі берілген жоқ. Әкімшіліктегі құрылысқа жауапты басшылар қолымызда барлық құжатымыз сақадай сай деп саспай отыр. Бұл жол тамыз айында тартып боламыз деп уәде берді. Ал судың тазалығын жұмыс аяқталған соң тексермек. Қаржылы бөлігіне байланысты осы 5 жылға созылды. Республикалық бюджеттен жылына 500-600 миллионнан ғана бөлінеді. Қал суды қосқаннан кейін қайтадан сәсқа өткіземіз, сараптамаға өткіземіз. Жарамды болады, неге жарамды болмайды? Қазір ауылдағы 13 мың тұрғын қолдан қазылған құдықтарды пайдаланып отыр. Енді тартылып жатқан су таза болмай шықса, қайтадан соған жүгінбек. Рүстем Қайратұлы, Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Шығыста жазғы демалыс қарсаңында сәуірдің 25-і мен мамырдың 20-сы аралығында назар аударыңыз балалар жедел алдын алу іс-шарасы өтуде. Бұған дейін облыс бойынша тәртіп сақшылары мектеп оқушылары арасында жолдар мен көшелердегі тәртіп қауіпсіздік кепілі тақырыбында тренингтер өткізіп оқушыларға жол көлік жарақатының алдын алу бойынша жадынамалар мен нұсқаулықтар таратқан. Балаларды жолдардағы қауіпсіздік ережелеріне үйрету мақсатында әр мектепте қозғалыс қауіпсіздігі бұрыштары бар. Автокөліктері құрылған. Назар аударыңыз балалар шарасы барысында балалардың қауіпсіздігіне назар аударылуда. Акция басталғалы аймақта балаларды тасымалдау ережелерін бұзған үшін 717 жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Оның ішінде алдыңғы орындарда балаларды отырғызу құрылғысынан қолданбаған үшін 145 бұзушылық анықталған. Облыстық полиция департаменті жүргізушілерді жол қозғалысы ережелерін сақтап жолда абай болуға шақырады. Шығыс Қазақстан облысында полиция қызметкерлері браконьерлерден 2 тоннадан артық балық тәркілеп 2,5 миллион теңгеден астам айыппұл салды. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше аймақта 16 сәуірден бастап уылдырық 2022 жедел алдын алу шарасы өткізіліп жатыр. Мұндағы мақсат балықты заңсыз аулауға, тасымалдауға және сатуға байланысты құқық бұзушылықтар мен экологиялық қылмыстарға тосқауыл қою. Облыстық полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары Елдос Закимовтың айтуынша, шара басталғалы заңсыз балық аулаудың 195 факт анықталған. 187 адамға қатысты жалпы сомасы 2,5 миллион теңгеден астам әкімшілік айыппұл салынған. Браконьерлерден 2 тоннаға жуық балық, 2900 метр синтетикалық ау, 32 балық аулау құралы тәркіленген. Мемлекетке келтірілген залал сомасы 10 миллион теңгеден асады. Осы ретте тәртіп сақшылары азаматтардан тыйым салынған аралықта балық ауламай, табиғатты қорғауға шақырды. Шара 30 мамырға дейін жалғасады. Спорт жаңалықтарына тоқталайық, қаламызда көңілді старт ойындары өтті. Жастардың бос уақытын тиімді өткізуге бағытталған жарысқа қаламыздағы арнаулы және жоғары оқу орындарынан 4 команда қатысты. Толығырақ сюжетте.
Көңілді старт ойындары бұқаралық спортты дамытып, жастарды салауатты өмір салтын ұстануға шақыруға бағытталған спорттық жарыс. Бүгінгі қоғам мүддесіне лайықты, жан-жақты жетілген, дені сау азамат өсіру басты мақсаттардың бірі. Бүгінгі шара салауатты өмір салтын насихаттауға арналған, бағытталған. Колледждер арасында, жоғары оқу орындары арасында ұйымдастырылып отқан көңілді старт деп аталады. Командалық сайыс, қазіргі таңда енді жастардың бос уақытын тиімді ұйымдастыруға бағытталған осындай шаралар көбіне жиі ұйымдастыруға барынша тырысып жатырмыз. Бұл бір алдағы уақытта да өз жалғасын табатын шара болады деп санаймыз. Қазір енді жарысқа қатысушылар сақадай сай, жарыс өз деңгейінде өтеді деген ойдамын. Бұл жарысқа қаламыздағы арнаулы және жоғары оқу орындарынан құрылған 4 топ қатысты. Мұнда қаппен секіру, доп лақтыру сияқты топтық ойындар болды. Олардың басты мақсаты жастарды салауатты өмір салтын ұстануға шақырып, бос уақыттарын тиімді пайдалануға септігін тигізу. Ойынға қатысушыларда жақсы дайындықпен келген, солардың бірі саламатты ұрпақ командасы. Жастар өздерінің жүлделі орынға ие болатындарына сенімді. Бүгінгі жарыстан жеңіс күтеміз. Тағы сәттілік басқаларға. Басқа командалар белсенді өздері дайындалып жатыр. Енді жарыста көреміз қазір. Біз дайындығымыз жақсы. 2-3 күн дайындалдық осы жарысқа. Бұл бәрі денсаулық үшін. Жастар өздерінің денсаулығын сақтаса дейміз. Эстафеталық ойындар нәтижесі бойынша 3-ші орынды Жас Қыран командасы иеленсе, 2-ші орынға Алаш Ұландары командасы ие болды. Ал 1-ші орынды Саламатты Ұрпақ командасы жеңіп алды. Жеңімпаздарға арнайы кубоктар мен мақтау қағаздары табысталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, спорттық жарыс ары қарай да қаламыздың оқу орындары арасында жалғасатын болады. Ойын тәртібі бойынша 1-ші орын иеленген команда кубоктарын келесі жеңімпазға табыстайды. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Келесіде жүздескенше аман сау болыңыздар.